Елбасы кеше оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Жансейіт Түймебаевты қабылдады. Кездесу барысында Жансейіт Түймебаев мемлекет басшысына облыстың биылғы перспективалары, сондай-ақ өңірдің 2021 жылға дейінгі әлеуметтік-экономикалық даму жоспары туралы баяндап берді. Жалпы 2016 жылы түстік өңірде қандай жұмыстар атқарылды? Өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштері қай деңгейде? Нұрлан Әлімбаев жауап іздеп көрді. Оңтүстік Қазақстан облысы үшін мешін жылы жемісті болды. Өңірде 710,16 миллиард теңгенің өнеркәсіп өнімі өндірілді. Ол 2015 жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 104% артық. Мемлекеттік бюджетке түскен салықтар мен басқа да түсімдер көлемі 277,11 миллиард теңгеге жетті. Яғни облысымыз бұрынғы кезде тек ауыл шаруашылығымен айналысса, соңғы жылдарғы индустриялды-инновациялық даму бағдарламасының нәтижесінде өнеркәсіпті аграрлы облысқа айналып отыр. Оңтүстік Қазақстан мал басы бойынша алдыңғы орында тұр. Оған сыбаға бағдарламасы да септігін тигізіп отыр. Аймақта төрт түлік тұяғы жылына орта есеппен алғанда 4% өсіп жатыр. Былтыр 415,18 миллиард теңгенің ауыл шаруашылығы өнімі өндірілген. Бұл 2015 жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 3% артық. Рекордты өнім алдық. 125 мың тоннадан өнім алып отырмыз. Жүзімнен 70 мың тоннадан астам өнім алып отырмыз. Оңтүстік өндірісі өркендеген өңір. Жеті индустриалды аймақ табысты жұмыс істеп жатыр. Желкенін желгере бастаған кәсіпорын көп. 2016 жылы өңірдің өңдеу өнеркәсіп саласында 437,18 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Бұл салада қарқынды жұмыс атқарылуда. Келешекте біз ойлаймыз, оңтүстік Қазақстанның жаңадай кәсіпкерлік саласында өте зор мүмкіншіліктері бар. 2016 жылы өңір халқының жұмыссыздық деңгейі 5,11% құрады. Бір жылда жұмыссыздық 0,11% төмендеген. Кездесуде өңірдің тыныс-тіршілігімен етене таныс президент Нұрсұлтан Назарбаев еңбек нарығын реттеу бойынша жұмыссыздық мәселесіне назар аударды. Жұмыссыздық мәселесі әр уақытта оңтүстік Қазақстан үшін негізгі мәселе болып саналады. Үшінші, шағын және орта бизнес. Олар көбеймейді, төмендеп жатыр, немесе сол қалпында тұр. Осындай мәселелерді байқау керек. Оның кейін менің күш салып жатқаным Шымкентте миллиондық тұрғыны бар қала жасау үшін жаңа орталығын салып жатырмыз. Сол төңірегінде шоғырланып, халықты тартып, халықтың санын көбейтіп, үшінші миллионный қала Шымкент болу керек. Жинаған тәжірибеңді пайдаланып, инвестиция тартып, соның барлығын ары қарай жылжытып, үкіметтің жиналысында естідің, тапсырма бар. Жасаушылықтың шаруаны қолдау үшін жұмыс істеу керек. Өткен жылы 20-ға жуық денсаулық сақтау нысаны пайдалануға берілді. Балапан бағдарламасы бойынша балаларды балабақшамен қамту көрсеткіші 84,12% құрады. 12 айда 38 мектептің лентасы қиылды. Нәтижесінде апатты және 3 ауысымды мектептер саны азайды. Мемлекет басшысына Жансейіт Түймебаев Қазақстанның 3-ші жаңғыруы, жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты жолдауда белгіленген мақсаттар мен міндеттерді аймақ тұрғындары жан-жақты қолдап отырғанын жеткізді. 3 миллиондық оңтүстік халқы өзіңіздің биылғы жолдауыңызды Қазақстан халқына, сондай ақ 3-ші ақпанда өткен үкіметтің кеңейтілген мәжілісіндегі сөздеріңіз барлығын толық қолдайды. Соған байланысты қазір жаңа жоспарлар айқындап, жаңа бағыттарды жасап жатырмыз. Ол біздер үшін қазіргі мына жаһандық дүниеге кірудегі Қазақстан үшін, оның ішінде біздің облыс үшін де нақты бір жол болатынына біз толық сеніміз. Оңтүстік Қазақстан демографиялық өсім көрсеткіші бойынша көш бастап тұр. Бір жылда өңір халқы орта есеппен 75 мыңға артты. Кездесуде президент Нұрсұлтан Назарбаев облыс өнеркәсібін, ауыл шаруашылығы мен мал шаруашылығы салаларын дамыту, инвестициялық тартымдылығын арттыру жөнінде міндеттер жүктеп нақты тапсырма берді. Нұрлан Әлімбаев, Олжас Байтуб, оңтүстік ақпарат.